Сіздермен бірге Еркөл Зет. Біз бүгін мынадан гонка жасайтын боламыз. Қазір бір бет жыртып алайық. Нормально. Мен өзім бет жыртудан шебермін. Міне қазір жасайтын боламыз. Мен неше түрлі, мен көп болды видео түсірмегеніме. Міне өстіп. Мынаны өстіп қаптап аламыз, достар. Міне өстіп. Мына өсіп тұрған бетінде өстіп қаптап аламыз. Дүп түзу өстіп, мына екі жерін дүп түзу істейміз. Содан соң мына шатын гонкосы, ұшатын мына екеуін жыртып жасайсыздар. Міне үйреніп алыңыздар. Қазір. Міне. Мынаға да өстіп жасаймыз. Қазір мен сіздерге істеймін. Так. Өстіп жасайтын боламыз. Бірдей қылып. Міне, мынаны былай. Сіздерге ыңғайсыз болып тұрған шығар, көріп. Міне. Мына жерін, міне, мына жерге жіберетін боламыз. Бұны да дүп түзу өстіп істейтін боламыз. Содан соң екінші жағын. Бірақ бұны қатты істеу керек. Өстіп қатты істеп тұру керек. Артта дауыс естіліп жатса кешіріңіздер. Мына екіншісін дәл солай өстіп жасайтын боламыз. Екіншісін де дәл солай өстіп жасайтын боламыз. Маған ыңғайсыз болып тұр сіздерге, бірақ сіздер үшін бәріне дайынмын. Міне. Содан соң міне мына X тұр, міне X. Көріңіз. Содан соң мына екі жерін өстіп, міне. Түсіндіңіздер ме? Міне. Мынаны өстіп мына екі жерін ұстайсыздар да, өстейсіздер де мына қолмен өстіп істейтін боласыздар. Сонда мынандай нәрсе шығады, міне. Мына тура мына екінші жағында тура сөйтетін боламыз қазір. Міне мынаны тура сөйтіп өстейміз. Анда. Бұны да мынау сияқты жаңағындай тура сол сияқты. Бұны да өсіп қатты істеп аламыз. Содан соң мына екінші жағын өстейміз. Екінші жағын да сөйтетін боламыз, достар. Достарыңызбен бірге ойнағыларыңыз келсе, осы менің каналыма кіріп көрсеңіздер болады. Міне, содан соң тағы да жаңағындай өстіп, міне, өстіп, мынаумен өстіп. Бұл да сондай шығатын болады. Міне. Ал енді, міне, қазір. Мына жерін, міне, мына жерін, мынаның қасы, қазір тоқтаңыздар, достар, паузаға қойып тұрайық. Достар, біз паузадан оралдық. Міне, қазір істейтін боламыз. Сіздерге нормально көрсетеміз. Міне, мынаны өстіп, өстейтін боламыз қазір. Қазір сіздерге дұрыстап көргізіп алайық, өстіп. Өстіп. Міне. Ой, блин. Достар, паузаға қайттан қоя тұрайық, әйтпесін ол ыңғайсыз болып тұр. Достар, біз паузадан оралдық. Қазір. Міне. Міне, жаңағындай тура өстіп қойдық. Содан соң мынаны өстіп істейтін боламыз, міне. Мына жерін өстіп қайыратын боламыз. Өстіп қайыратын боламыз. Екінші жағында сөйтіп өстіп, өстіп қайыратын боламыз. Ой, мына жер жыртылып кетті. Ештеңе етпейді. Сіздер дұрыстап жасасаңыздар болды. Маған. Міне, сонда мынандай бір нәрсе шығады. Қазір екі жағын қайырасыздар. Әйтпесе қайырмай қалсаңыздар, ана гонщик топ-топпақ болып қалады да, дұрыс, ана қатты жүре алмай қалады. Енді мына қатты істеп алайық. Өстіп. Әйтпесе мына өстіп шығып кете береді, достар. Екінші жағын да сөйтіп қатты істеп алайық. Өстіп. Ал енді мынаны өстіп істейтін боламыз, не? Мынаны өстіп істейтін боламыз, міне. Міне. Өстіп жасайтын боламыз, достар. Менікі қисық болып қалды просто. Қазір дұрыстап жасап алайық. Сөйтіп өстіп, міне. Өстіп жасайтын боламыз. Міне өстіп. Мен қисық болып қалды. Әйтпесе, достар, біз пауза қоя тұрайық. Мына қисық болып қалды, соны түзей салайық. Достар, біз паузада оралдық, міне. Түзу жасап қойдым. Ал енді Екінші жағын мынаны өстіп өстейсіздер де мынаның ортасына кіргізесіздер. Мынаны міне өстіп істейсіздер де мына екі жері бар. Сіздер жаңа оны жасағансыздар, міне. Мына екі жері бар. Міне өстіп мынаның мынаны достар, мынау дұрыс көзімен мына екеуін мынаның ортасын саласыздар, өстіп қисайтып аласыздар да саласыздар. Мысалы, қазір мен жасап көрсетейін. Міне, мынаның ортасына саласыздар. Өстіп. Міне, мынаны да өстіп саласыздар. Міне, сосын гонщик пайда болады. Сосын өстіп қатты мыжасыздар. Міне, мынаны қатты алдына жақындататын боласыздар. Міне, мынаны қатты алдына жақындатасыздар. Өстіп. Мына жерін қайырып қойсаңыздар да болады, қайырмады. Бірақ қайырып қойыңыздар. Мына өстіп черткен кезде мынау өсіп тұрса, мынау чертілмей қалады. Қолдарыңыз ана полға жабысып ауырып кетеді. Міне, сол үшін өстіп міне мынаған істейтін боламыз. Міне. Жақсы. Міне, сізге қазір көрсететін боламыз. Паузаға қоя тұрайық, достар. Достар, біз паузадан оралдық. Міне, қазір жасайтын боламыз. Міне, чертілген кезде қалай чертіледі, міне. Әне, достар, қатты чертіледі бұл. Қатты ұшады дегенім ғой. Міне, тағы да чертетін боламыз. Міне. Әне, анаған мынау просто жабысып қалды, әйтпесе қатты жүреді, міне. Той бер. Мынаған жабысып қала береді, достар. Қазір міне. Әне, қатты жүреді. Сондай осындай гонщик шығаратын боласыздар. Мына өздеріңіз білесіздер. Мысалы, мен өстіп жасаймын. Мына ерін өстіп, мынаны өстеймін. Мына ерінді өстеймін. Мына шығып тұрған жерін өстіп қоямын. Өстіп қоямын, міне. Күшті қылып, нормально ұшпұрыш тоқылады. Өстеймін. Содан соң мен кейін ұшпұрышты гонщик жасайтын боламын. Оны кейін көресіздер, міне. Қызық болады өстсеңіздер. Жоқ, мына ерінде де істеңіздер. Не өстіп, мынаны өстіп, тағы да, міне, мынаны өстіп. Өз модуласаңыздар да болады, міне, модулап. Мода жасап, өздеріңіз білесіздер ғой, соны соң біле. Мен әйтеуір өстіп жасаймын. Өз мойнымнан шығарамын бұны. Сіздер де жасаңыздар. Жақсы. Болды, енді осылай ұшырып көрейік мынаны, осылай. Осылай ұшыратын боламыз. Қазір міне. Ой, мен қол просто сол қолмен ұстап тұрмын да камераны. Оң қолмен жетейін. Әлі қатты шығады, ұшырады. Өйтіп жасамасаңыздар да болады. Жақсы, әйтеуір мен өстіп жасаймын. Міне, өстіп жасайтын боламын. Давай, достар.